Тарс бұзылыстарын бақылаған кезде, жер біздің өмір сүруімізге жағдай жасайтын алып тірі суперорганизм сияқты болып сезіледі. Бірақ сонымен бірге бүкіл үйлерді жұтып, шөлін қандыру үшін көлдерді ішіп, бәрін қиратады. Олардың әрқайсысы үлкен зиян келтіруге қабілетті. Көзіміздің алдында жарықтар пайда болып, опырулар іске қосылды. Жер тура мағынада аяқ астынан бөлініп, бүкіл үйлерді жұтып жатыр. ақш-та, Кенияда, Байкалда, Исландияда және басқа аймақтарда жердің опырылуы күшейді. Бұл бұзылулар планетамыздың әртүрлі бөліктерінде жер асты жыныстарының шайылуы және шөгілуі нәтижесінде орын алады. Олардың тереңдігі бірнеше 100 метр болуы мүмкін, ал кеңдігі көліктерді немесе кейде тұтас үйлерді жұтып қоюға жеткілікті. Бұл тіпті терең көлдердің түбінде де орын алып, су қоймасы үлкен иірімнің нәтижесінде таусылып бірте-бірте кеуіп кетуі мүмкін. Бұл жер асты суларының және жер асты жыныстарының әсерінен өздігінен пайда болатын табиғи құбылыс. Алайда адам баласы жер қойнауынан ресурстарды ретсіз өндірумен, өзен арнасын өзгертумен, батпақтарды кептірумен және коммуникацияларды тартуымен бұл жүйеге теңгерімсіздік енгізіп келеді. Біз жерден металлдарды, жанғыш отын, үй салу үшін шикізаттарды өндіріп келеміз. Бірақ жер шары тепе-теңдікке ұмтылады. Сондықтан ерте ме кеш пе бумеранг тәрізді бәрі қайта оралады.